Облыстық қорғау органдары мен облыс әкімдігінде бірқатар кадрлық өзгерістер болды. Жаңа лауазым иелерін аймақ басшысы облыс активіне таныстырып, осыған дейін жауапты салаға жетекшілік жасаған азаматтарға алғыс білдірді. Облыс прокуроры лауазымына Нұрлан Бижанов тағайындалды. Қазақ мемлекеттік заң университетінің түлегі 1997 жылдан бері прокуратура органдарында қызмет атқарып келеді. 2017 жылдан бастап Қазақстан Республикасы бас прокуроры аппараты басшысының орынбасары болды. Ал осыған дейін облыс прокуроры лауазымын абыроймен атқарған Халидолла Дәуешов енді Атырау облысының прокуроры қызметін атқармақ. Өңірде заңдылықты сақтаудың бір ең үлгісін айқындадық деп есептеймін. Себебі өзіміздің қолдауымызбен азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғаудағы біраз жұмыс атқарылды. Сондықтан менің айтайын дегенім, бүгін көп-көп рахмет мына облыстық акиматтың коллективіне. Бірге қызмет істедік, бірге алдымызда қойған мақсаттардың барлығын жаңағы заңның шеңберінде шешуге тырыстық. Сондықтан енді өздеріңізге де тек қана жақсылық тілеймін. Облыс активіне сондай ақ полиция департаментінің жаңа басшысы таныстырылды. Қоғамдық тәртіпті бұдан былай полиция полковнигі Арыстанғани Заппаров қадағаламақ. Ал осыған дейін облыстық полиция департаментін басқарып келген Қайрат Мұхитов ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің бірінші орынбасары қызметіне ауысты. Аймақ басшысы Халидолла Зинуллаұлы мен Қайрат Болатұлының атқарған қызметіне алғыс білдіріп, облыстың құрмет грамотасын табыстады. Халидолла Зинуллаұлы мен Қайрат Болатұлы өңірімізде 2016 жылдан бері еңбек етіп келді. Аймағымызда қызмет атқарған жылдары өңірде тұрақты жедел ахуал сақтап, қоғамдық қатынастардағы заңдылықтың жоғары қадағалану жағынан сапалы қамтамасыз етілді. Жұмыс барысында өздерін іскер, ұйымдастырушылық қабілеттері жоғары, білімді де білікті қызметкерлерді жұмылдыра білетін заманауи басшылар ретінде көрсете білді. Мысал ретінде облыс орталығында Ресей Федерациясы Самары облысының тәжірибесіне сүйеніп жаңа үлгідегі стационарлы полиция бекеттері орнатылды. Бұл тәжірибе алғаш рет біздің облысымызда енгізіліп, президент әкімшілігі тарапынан оң бағасын алды. Сонымен қатар құқық бұзушылық профилактикасы бағытында бірлескен ұрлық қылмысының оның ішінде мал ұрлығын алдын алу жөнінде арнайы жол картасы бекітілді. Осындай және де басқа жоғары жетістіктерге жетудің негізгі факторлары ретінде құқық қорғау органдары, оның ішінде прокуратура және ішкі істер органдарымен бірлесіп нәтижелі жұмыс атқарудың қорытындысы деп білеміз. Облыстық қылмыстық атқару жүйесі департаментіне де жаңа басшы тағайындалды. Бұл қызметті енді Мұрат Нәкенов атқармақ. Ол осыған дейін солтүстік Қазақстан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаменті бастығының орынбасары лауазымында болған. Қазақстан Республикасы бас прокуратурасының құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитеті облыстық басқармасына да жаңа басшы тағайындалды. Бұл қызметті енді осыған дейін комитеттің Жамбыл облысындағы басқармасына жетекшілік еткен Тимур Нұрымбетов атқарады. Облыс әкімдігінде де кадрлық ауыс түйіс. Аймақ басшысының өкімімен Фердауси Қожабергенов кәсіпкерлік және туризм басқармасының басшысы лауазымына тағайындалды. Айта кетейік, Фердауси Әбілқасымұлы 2014 жылдан осы кезге дейін Қазалы аудандық мемлекеттік кірістер басқармасының басшысы қызметін атқарып келді. Елдес Әбділда, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.